Саламатсыздарма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы таным және шығармашылық. Осы дәріс барысында қарастырылатын негізгі мәселелер, біріншіден таным философиялық мәселе ретінде, яғни философиядағы таным категориясы, танымның проблема ретінде, философиялық проблема ретінде зерттелуі. İkincisi, sorak karasılatın tanımının türleri. Üçüncü sorak, tanımının obyektisi, yani subyektisi. Törtüncü mesele, tanımının mümkündüklerimin şikarası tanımının. Şimdi bu mesele, jalpı tanım meselesi, bolmus meselesi sındı. Filosofiyanın ergeli meselelerinin biri. Bugün biz adamzat balası 21-ci ғасырда, яғни осы бүгінгі ғасырдың биігінен өткен дәуірге қарайтын болсақ, әрбір уақыттың ғасырдың шеңберінде адамзат қоғамының дамуы және оның ерекшеліктері, адамзат мәдениетінде пайда болып жатқан жаңа дүниелер осы адамның tanımı arqılı yüzüge asıp otqandığını biz bayqaymız. Sol sebepten tanımının filosofiyalıq problema retinde qarastırılıwı bul adam balasının osı özi äleminde damuğa bet alğandığın ayqındaydı. Tanım filosofiyalıq kategoriya retinde mesele retinde bul antikal filosofiyada karastırla bastadı. En alğaş ret buna Heraklit'tin jäne buna Pifagor'dun sonmen qatar en alğaş ret atomistikal ilimnin negizin saluşu Demokrit'tin iliminde sonun içinde buna Sokrat'tin filosofiyasında Platon'un iliminde Aristotel'nin filosofiyasında karastırla bastadı. Tanımının filosofiyal mesele retinde karastırılığı biz jana aytıp ötkenimizde jana'ğı barlıq bilim türlerinin kalıptasuna tikeli əsir etip oturgan mesele. En alğaş ret filosofiya tarihinde osı tanım turalı tujurumdamalardı jüyeli oturup filosofiyalıq ilim retinde osı tanım teoriyasının kalıptasuna tikeli ülken eñbek siñirgen filosof bul nemis filosofu klassikalıq nemis filosofiyasının negizin saluşı Immanuel Kant. Ol adamzat tarihinde alğaş ret tanım adam tanımının tabiatına qatıstı jüyeli türde жаңа тұжырымдама жасаған. Осы тұжырымдаманы өзінің жасаған тұжырымдамасын Иммануил Кант Коперниктік төңкеріс деп атаған. Осы біздер танымды философиялық мәселе ретінде қарастыруда осы Кант дәуіріне дейінгі, Канттың уақытына дейінгі, яғни 18-ші ғасырдың аяғына дейінгі уақыт аралығында бұл өзінің философиялық проблема ретінде өзектілігін жоймай келе жатқандығын біз көреміз. Таным мәселесіне келетін болсақ, ең бірінші осы философтардың жасаған тұжырымы бұл таным үдерісінде, яғни таным процесінде адамның танымдық қасиеттерін анықтау және оның қызметін bir-birinden ajıratı olup tabılar. Mısalı, osı meselenin negizinde tanımının türlerin ajırattı tarihte, filosofiya tarihinde. Osıgan baylanıstı filosofiyada tanımının türleri bol iki formağa bölünet. Birinci sezimdik tanım, jäne rasionaldık tanım. Osı tanım türlerinin özünün formaları var. Mısalı, sezimdik tanımının negizgi formaları. Tüysüp,
қабылдау, елестету. Ал рационалдық танымның негізгі формалары ұғым, пікір және ой тұжырым. Танымды философиялық проблема ретінде оның өзектілігін қарастырылатын болса, біз жаңа айтып өткендей, адамзат баласы ғасырлар бойы үнемі ізденіс үстінде, яғни зерттеу үстінде. Мысалы, адамзат баласының өзіне қажетті дүниелерді белгілі бір деңгейде меңгеруінің негізгі құралы бұл ғылым дейтін болсақ, осы ғылымның қалыптасуында, ғылымды қалыптастыруда, ғылыми тәжірибелерді меңгеруде қалыптастыруда танымның басты рөл атқаратындығын біз көреміз. Сол себептен мынадай сұрақ туындамау керек. Таным тек қана философияның қалыптасқан уақытынан басталады деп. Таным жалпы адамзат бар жерде оның танымы бар. Сол танымның үлкен бір өрісін біз дүние таным дейміз. Яғни дүниені танудың өзі таным арқылы жүзеге асады. Ал философиялық проблема ретінде танымның ерекшелігі қандай? Яғни философиялық проблема ретіндегі таным ұғымының ерекшелігі қандай? Философиядағы таным проблемасы адам танымының табиғатын, ішкі құрылымын зерттеуге бағытталады. Мысалы, адам баласы үшін айнала қоршаған табиғат ол белгілі нәрсе. Яғни ол көзбен біз көреміз. Біз естиміз, біз білеміз. Біз табиғатпен қоршаған ортамен байланыстамыз. Бірақ сол табиғатпен қоршаған ортамен, әлеммен байланыстырушы таным өзі неден тұрады деген мәселе осы философияның проблемасы болып табылады. Осы себеппен таным философиялық проблема ретінде оның өзінің өзектілігін жоймауының басты себебі осында жатыр. Адам баласы ғарышқада ұшты, яғни ғарышты зерттей бастады. Адам баласы өзін қоршаған әлемді зерттеуде, ал бұның негізінде адамның танымы жатыр. Яғни танымның мүмкіндігін қалыптастыруы, соның мүмкіндігін анықтауы жатыр. Енді білім дейтін болса, мәселен, адамның санасына, болмысына, қоғамына әсер етуші құндылық бұл білім дейтін болса, ал білім таным арқылы өмір сүреді. Яғни білімнің өзі таным, яғни танымдық феномен. Енді жаңа біз айтып өткендей, танымның түрлеріне келетін болса, танымның түрлері, мысалы, қоғамның дамуы, бұл таныммен тығыз байланысты. Мәселен, қарапайым мысал ретінде, мысалы, қазақ руханиятын алып қарайық. Бұнда бесік жыры бар, тарихи әңгімелер бар, қиял ғажайып ертегі жатыр. Бұның барлығы, яғни ұлттық тәрбиенің құндылықтары, осы ұлттық тәрбиенің құндылықтарының негізінде танымды қалыптастыру принципін жатқандығын біз байқаймыз. Бұл тұрғыдан келген кезде адам өзін қоршаған ортамен, тарихпен, болашақпен таным арқылы байланыста болатындығын біз байқаймыз. Сол себептен философияда танымның өзекті болу себебі таным адам үшін басты ол мүмкіндік. Сол себептен танымның формаларын зерттелді, анықталды. Мысалы, сезімталдық, қабылдау, ойлау, пайымдау, елестету, зерделеу, ақыл парасатқа ие болу, білімнің өмір сүруі, білімнің қызметі, бұның барлығы жалпы таным философиясының негізгі мәселелері болып табылады. Яғни ойшылдарға, философтарға тарихта жүктелген үлкен міндет осы танымды зерттеу арқылы, яғни өзінің болмысының, санасының өрісін кеңейту болып табылады. Мәселен, адам техниканың жаңа түрлерін жасайды, бірақ адам өзінің
kanday vaqtta, kanday vaqt jağdayında bolmasın, özinin tulgasın saqtap qalu tiyis. Al adamnın özindik tulgasının saqtaluğuna äsir ediyen närse bul tanım. Osı turğudan filosofiyadagı tanım meselesi jan-jağınan qarastırıldı. En basit prinsip bul adamnın erkindigin saqtau, adamnın mümkündigin, yani adamnın mümkündigin örisin kengeytu, adamnın aql oyunun örisin kengeytu filosofiyaga jüktelgen mindet boldı. Osı turğudan qaragan kezde bizler filosofiya tarihinde filosoflardın tanımga qatıştı bir gana tujurumen şektelip kalmağandığını körem. Sebebi, her bir vaqt jağdayında, tarihi vaqt jağdayında her bir tanımdık kasetler özinin rolünü atkardı. Mısalı, mınaday sırak tuğunday. Qazaq mədiniyetinde qazaq jıraulari mısalı, kazirgi vaqt jönünde bolaşaq turalı teren bir intellektualdık jaqsı tujurumda jasağan. Mısalı, Asan Qayğının tarihtağı rolünü alıp barayık. Mönke Bidің tarihtağı rolünü alıp barayık. Buhar Jıraudың tarihtağı rolünü alıp barayık. Jalpı osı ire tulgalardın ilimderinin negizinde turgan jalpı özge de oyşıldarımızdın idealarını alıp barayken bolsa, olardın Jırau, Bi atanuına ülken äsir etken närse, olardın kereng jäne biik tanımı. Al osı tanımnın negizinde sol tulgalardın tanımdık kasetlerinin jatkandığını köremiz. Al filosofiyadagı tanım probleması osunday adamdı biik tulgalıkka jetelitin kasetlerdi zerttee bolup tabıladı. Al jaña aytıp ötkendey kazak mädeniyetindegi kazak ruhaniyatındagı ulttuk tärbiye kundulukları osı adamnın tanımdık kasetlerinin kalıptasuuna ülken äsir etken. Mısalı mana buğan deyinki lekciyada biz Aristotel'in tujurumun keltirdik, intellekt jönünde aytkan. Osı intellekt bul ülken tanımnın kasiyeti. Mısal karaytın bolsak. Endi kelesi mesele bul tanımnın obyektisi men subyektisi. Tanım degenimiz ülken bul örüs. Mısal karaytın bolsak. En tereng närse bilim deytin bolsak, al osı bilimnin ömür sürü uyası ol tanım. Mısalı bilim tereng bolgan sayın adamnın tanımı da terengi düşer. Sol sebepten tanımnın subyektisi degen kezde en birinci bizler adamnın özün aytamız jäne adamnın özün tulgalıkka jetelitin onun ruhani kasiyetlerin aytamız. Adam özünün qurşağan orta arqılı ol tarihtin, qoğamnın, mädeniyettin subyektisine aynaladı. Meselen, qazaqtın batırlarını alıp barayık. Olar osı tabiqatpen, tarihpen, mädeniyetpen, dästürmen, bolaşaqpen üylesu arqılı, birigu arqılı tarihtin subyektisine aynaldı. Abaydın mınaday tujurumu var. Kimde kim jaman bolsa, onun замандастары кинәле деген, жауапты деген. Шынымен де қарайтын болсақ, біздер танымның субъектісі адамның өзі, оның рухани қасиеттері дейтін болсақ, танымның объектісі қашанда айнала қоршаған орта қоғам. Өйткен себебі адам өзінің рухани қасиеттерімен ол танымның иесі, яғни танымның өкілі болып табылады. Сол себептен де осы мәселелер қарастырылды. Философияда таным мәселесін қарастырылу себебі мына қоғамның, мәдениеттің, ғылымның даму үлгілерін жасауда, негізгі ерекшеліктерін, табиғатын анықтауда ең бірінші мәселе ол мына бүкіл қоғамдық сананың жалпы мына адам болмысына қатысты дүниелердің негізгі кілті, негізгі көзі танымның табиғатын құрылымын зерттеу болып табылады. Таным мәселесі әр ғасырда әр қырынан зерттелді деп айттық. Мәселен орта ғасырларда зерттелді, еуропалық философияда зерттелді, шығыс мұсылмандық философияда, ислам философиясында зерттелді, түркі ойшылдарының ілімдерінде қарастырылды.
Бирок таанымды арнайы философиялык проблема ретинде караштырган көбүнесе батыс философиясы. Себеби бүгүнкү убакта адамзат баласы өркениетке жетүүдүн негизги сатыларын меңгерүүдө онун ол убакыт жаңа убакыт жагдайында сол адамзат баласынан талап этилетин нерсе ол билим. Ал билимнин үлкен жүйөсү бул тааным болуп табылат. Енді үлкен бір мәселеге көңіл аудару қажет деп есептейміз. Мысалы 16-17 ғасырда жаңа дәуір философиясында мынадай идея ұсынылды. Ең бірінші адамзат қоғамының алдында тұрған мәселе бұл ғылымды дамыту, адамзат баласының өзінің патшалығын құруы. Оған әсер ететін нәрсе тікелей білім. Ал білімнің дамуы, ғылымның дамуы бұл тікелей танымның негізгі әдістері арқылы жүзеге асады деген тұжырым болды. Осы бағытта ағылшынның, француздың ғалымдары өздерінің ілімдерін қалыптастырды. Адам танымының қалыптасуына әсер ететін негізгі қағидаларды ұсынды, негізгі тәсілдер ұсынылды. Мәселен, үлкен тарихтағы үлкен бір рөлге ие болған тәсіл, бұл мысалы индуктивтік тәсіл. Ағылшын философы Фрэнсис Бэконның негізгі философиясындағы формуласы білім күш деген қағидамен тығыз байланысты болатын болса, негізгі осы ғылыми таным мәселесін зерделеуде ұсынған негізгі тәсілі бұл индуктивтік тәсіл. Жалпы тек қана таным ғылымды дамыту үшін ғана емес. Бұл таным дегеніміз адамның негізгі басты мүмкіндігі. Ал адамның тарихтағы жалпы өмірдегі жаңа уақыт жағдайындағы басты мүмкіндігі бұл оның шығармашылығымен тығыз байланысты. Сол себептен ғылымды біз осы шығармашылықтың бір бөлігі деп қарайтын болсақ, адам танымының негізінде қалыптасатын басқа да шығармашылықтың түрлері бар. Сол себептен адамзат мәдениеті бұл танымның, әр ұрпақ танымының, адам танымының уақыт жағдайына байланысты өзінің танымдық қасиеттер арқылы, рухани қасиеттер арқылы үстемдік құрып отыратындығын айқындайды. Бұған біз философия тарихында жалпы мына 19-шы ғасырлардағы, 18-19-шы ғасырлардағы философтардың ілімдерін айтуымызға болады. Мысалы, Давид Юмның тұжырымы, Иммануил Канттың тұжырымы бар, неміс философы Гегельдің тұжырымы бар. Осы философтар өзінің уақытында өзіне дейінгі қалыптасқан осы танымға байланысты тұжырымдарды зерттей отырып, әрмен қарай адамзат мәдениетінің болашағына байланысты өздерінің нақты идеяларын ұсынған болатын. Біз бұған дейін айтып өткендей жаңа философиядағы таным проблемасын шешуде үлкен үлес қосқан Иммануил Кант. Ол таным мәселесін шешуде ол адам танымының ішкі құрылымына көңіл бөлді. Сезімдік қабылдау және зерденің қызметі. Жалпы қоғам дамуының, адамзат мәдениетінің дамуының тікелей танымға қатысты екендігін дәлелдеп берді. Яғни қоғамның дамуы бұл адамның идеясымен тығыз байланысты. Ал идея адам танымының шеңберінде ол қалыптасатын феномен. Сондықтан да жаңа біз Абайдың негізгі тұжырымын мысал қолдық. Мысалы, біз үшін біздің санамызға, танымымызға әсер ететін категориялар біздің өмірден бізге беріледі. Мысалы, алаш деген ұғымды алып қарайық. Қазақтың тарихындағы алаш деген ұғым. Бұл категория түрінде бізге белгілі. Ал біз оны әрмен қарай тереңірек зерттейтін болсақ, оның тарихын білетін болсақ, ол бізге тек қана ұғым емес, бізге ол біздің танымымызда білімге идеяға айналып отырады.
мысалы қарайтын болсақ. Сол себептен адамның барлық мүмкіндігі Канттың тұжырымы бойынша оның идеясы арқылы, идеяның негізіндегі білімі арқылы жүзеге асады. Ал адам танымында категориялардың білімге айналуы, білімнің негізінде идеяға айналуы танымның басты мүмкіндігі болып табылады. Неміс философы Канттың тұжырымы бойынша адамның танымы, адамның білімі таным шеңберінде антиномияға ұшырайды. Бір жағынан таным шексіз, екінші жағынан таным шектеулі. Себебі адам танымында адамның санасына әсер ететін, бірақ оның ақыл ойына тәуелсіз білімдер де өмір сүреді. Осыған байланысты жалпы мына таным философиясында, таным проблемасында, таным проблемасын зерттеуде жалпы біздер философияда бірнеше көзқарастың, бірнеше тұжырымдамалардың, бірнеше ілімдерін қалыптасқандығын біз байқаймыз. Мысалы, иррационализм, рационализм, интуитивизм мысалы қарасақ, субъективті идеализм, объективті идеализм, агностицизм, бұның барлығы осы таным шеңберінде жалпы танымның мүмкіндігіне, танымның шекарасына байланысты қалыптасқан тұжырымдамалардың негізінде қалыптасқан ілімдер екендігін көреміз. Танымның үлкен бір өнімі бұл шығармашылық. Мәселен, жаңа біз руханият дейтін болсақ, өнер түрлерін айтатын болсақ, оның негізінде таным жатыр. Қарапайым мысал ретінде ерте дәуірдегі таңбалы тастарды алып барсақ, тарихи жәдігерлердің бетіндегі мысалы таңбаларды алып барсақ, бұлардың да негізінде танымның жатқанын көреміз. Сол себептен шығармашылық бұл танымның негізгі өнімі, танымның негізгі құралы және танымға әсер ететін білім түрлерінің дамуына, жалғасуына әсер ететін нәрсе. Сол себептен философияда таным проблемасы күрделі және іргелі проблема ретінде жалғасын тауып отырады. Себебі әрбір уақыттың шеңберінде адамзаттың қоғамы, мәдениеті өзінің мәселелерін шешуде осы таным мен шығармашылыққа тікелей байланысты. Енді осы бағытта, осы таным және шығармашылық бағытында айтылған дүниелерді тереңірек зерделеу мақсатында мен сіздерге мынадай сұрақтарды ұсынғым келеді. Бірінші, таным философиялық проблема ретінде грек мәдениетінде жаңа дәуірде қай деңгейде қарастырылды және қандай мәселелерге көңіл бөлінді? Таным мәселесін қарастыруда. Екінші мәселе, танымның түрлері, танымның түрлерінің ерекшеліктері неде? Үшінші мәселе, танымның қалыптасуында, адам танымының дамуында, қалыптасуында оның дамуына әсер ететін жалпы құндылықтарды біз қалай танимыз? Келесі сұрақ, таным мен шығармашылықтың арасында қандай байланыс бар? Шығармашылық пен таным ұғымының ерекшеліктерін біз қалай ажыратамыз? Келесі сұрақ, адамзат философиясының тарихында таным проблемасын зерттеуде Канттың қосқан үлесі қандай? Неміс философы Канттың үлесі қандай? Және оның қандай еңбектері бар? Келесі сұрақ, танымның басты мүмкіндіктері неде жатыр? Келесі сұрақ, адамның танымның қалыптасуында оның танымдық қасиеттерінің рөлі қандай? Танымдық қасиеттерін атап көрсетсеңіз.